выставили нас. Вот смотрите, машина выезжает отсюда, заезжает. Ол қыздарын жетектеген шымкенттік ата-аналар нөмірі 5-ші емхананың алдын торуылдап жүр. Олар балаларының ішек құрт ауруларына қарсы сараптамасының қорытындысын күтуде. Арнамызға арызданған Лескүл Сабыралиева ұлым бұл анализді күні кеше тапсырды дейді. Бүгін қорытындысына келіпті. Енді справкаға келіп отырмыз. Ертең сайтке барамыз балабақшаға. Не, талоны выдавали у нас в поликлинике. Ал емхана өкілдері әр ата-анаға жеке талон берілетін айтады. Онда сараптама қорытындысының уақыты көрсетілген. Алайда балаларын балабақшаға ертерек жіберуді көздеген кей ата-ана уақытынан бұрын келіп алады дейді ақ халаттылар. Олар барлығы бірге келген, осы тапсырып кетсек деп ойлаған бір күнде. Солай сондай жағдай болды. Өте көп адам болып. Сол үшін біз оларға түсіндіріп айттық, қай уақытта уақытысымен келу керек екенін айттық. Айта кетейік, мұндағы зертхана күніне небәрі 30 адамға ғана қызмет көрсетуге қауқарлы. Сараптамаларды қабылдап, нәтижесін шығаруға бір күн уақыт жұмсалады екен. Сол себепті балаларын бақшаға беруге асығып отырған ата-аналарға сабыр сақтауға тура келіп тұр. Мақпар Аспаева, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.